Енді өңір жаңалықтарымен жалғастырайық. Мойынқұм ауданында халықты таза ауыз сумен қамту жұмыстары 95%-ға жуықтады. Тіпті мұндағы шалғай жатқан Ұланбел, Қараөзек секілді ауылдар да бүгінде сапалы сумен қамтылып отыр. Ал ағымдағы жылы Көкжүлек, Бірлік ауылдарына су кіргізу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бірлік ауылында осыдан бірнеше жыл бұрын таза ауыз су тарту жұмыстары басталып, кейін мердігерлердің жауапсыздығы салдарынан ол тоқтап қалған еді. Алайда биылдан бастап онда жұмыстар қайта жанданды. Мұндағы жерасты суларының сапасы анықталып, қазір мембрандық технология бойынша жүзеге асырылуда. Яғни шыққан су қайтадан арнайы сүзгіден өтіп барып, халыққа беріледі. Жалпы водозабордың су жинақ жүйесінің толықтай қайта жөндеу жұмыстары жүріп отыр. Мембрандық тазалау арқылы таза су беріледі ауылға. Бүгінгі таңда көптеген жұмыстары бітіп отыр. Жұмыстың 60-70% жасалған. Ала берсе енді бір жарым айдың ішінде, екі айдың ішінде бітіп қаламыз деген ойда бар. Дәл осындай қарқынды жұмыстар Көкжілек ауылында да жалғасып жатыр. Көкжілектік ағайын ұзақ жылдар таза ауыз суды күткендерін айтады. Сол тілектер орындалып, бүгінде ауыл шетінен үлкен ұңғыма қазылып, қазір скважина орнату жұмыстары жүргізілуде. Бұл ауылда да таза ауыз су алу жұмыстары мембрандық әдіспен іске асырылады. Скважина қазып отырып 100 метрден су шықты. Енді бұрын бұл жерде суы ашты деп не алғандықтан тұшылататын мембраны тұшылатқышты қойып жатырмыз. Бұл енді бұның бір айырмашылығы басқа жердегі мембрана суды жинап барып мембранынан ауылға кететін. Бүйірдікі наоборот, бірінші су бассейн келді, бассейннен барып мембранынан барып ультрафиолеттегі барып ауылға жіберіліп жатыр. Жалпы Мойынқұм ауданы бойынша 24 ауылдық округ болса, соның 21-іне таза ауыз су кіргізіліп отыр. Ал қалған 3 округ алдағы жылдары толығымен шешілетін болады дейді аудан басшылығы. Айбол Қараш, Ғалымжан Есенбай, Жамбыл Ньюс, Мойынқұм ауданынан.